Сәлеметсіздер ме балалар? Әжемнің ертегілері жобасы аясында мен сендерге бүгін алтын сақа деген ертегісін оқып беремін. Ертеде бір бай болыпты. Ол бір перзентке зар болыпты. Етек жеңін сыдырып, әуре қоймай қыдырып, бір бала сұрап алыпты. Бай бір күні жылқысын суаруға көлге келсе, көлдің ішінде бір қып-қызыл өкпе жүзіп жүр екен. Байдың айдап келген жылқылары көлдегі жүзіп жүрген өкпеден үркіп суға жуылмайды. Бай жылқыларын иіріп, құрықтап, қандай айдаса да суға жақындата алмайды. Сол кезде бай судағы жүзіп жүрген өкпені құрықпен тартады. Өкпе суға батып кетіп, сәлден сол жалмауыз кемпір болып судан шығады да байдың жағасынан жармаса кетеді. Көзі әлі қандай болып қорқып кеткен бай жалмауыз кемпірге: «Ат басындай алтын берейін, қоя бер» дейді. Жалмауыз кемпір жібермейді. «Осы жылқыларымның бәрін берейін, қоя бер» дейді. Кемпір оған да көнбейді. Жаны қысылған бай енді не берейін дегенде кемпір: «Жалғыз баламды бер, жіберейін» дейді. Бай жалғыз баласын бермек болып, кемпір байды қоя береді де: «Баламды қай жерде бересің?» деп сұрайды. Сонда бай: «Ертең көшемін, сол кезде баламның алтын сақасын жұртқа тастап кетейін. Сен жұртта сол сақаның жанында отырарсың» дейді. Сонымен бай жалмауыз кемпірге уәдесін беріп, жылқыларын айдап кетіп қалады. Ертеңіне көшкен кезде жалғыз баласын алтын асығын ұмыттырып, жұртқа тастап кетеді. Ауыл жаңа қонысқа көшіп барады. Ойнайын десе асық, сақасы жоқ. Бала алтын сақасын жоқтап жылайды. Сонда әкесі: «Кеше көшіп жүргенде жұртта қалыпты, барып алып келе ғой» дейді. Бала бармақшы болады да: «Әке, қандай тайға мініп барайын?» деп сұрайды. «Жылқышыдан сұрап мін» дейді бай. Жылқышы балаға: «Құрығынды құлдыратып, жүгенінді сылдыратып, жылқыға бар. Қайтай бетіне қараса, соны мін» дейді. Бала құрығын құлдыратып, жүгенін сылдыратып жылқыға келсе, шеттегі бір қотыр тай балаға қарай қалады. Бала сол қотыр тайды ұстап алып, жүгендейді. Жүгендегенде тайдың қотыры жазылады. Үстіне тоқым салғанда құнан болады, ер салғанда дөнен болады. Айылын тартқанда бесті ат болады. Бала қуанып үстіне қарғып мінгенде тұлпар болып, көзде ашып жұмғанша жұртқа жетіп келеді. Жұртқа келсе, алтын сақасы ошақ басындағы тезектің түбінде жатыр екен. Сақа жанында бір кемпір отырады. Бала кемпірге: «Шеше, анау жатқан сақамды алып берші» дейді. Сонда кемпір: «Шырағым, өзің түсіп ал, мен кәрі кемпірмін, отырсам тұра алмаймын, тұрсам отыра алмаймын» дейді. Сонда бала: «Мен жас баламын, түссем міне алмаймын, мінсем түсе алмаймын» дейді. Сол сәтте астындағы тайы сақаның жанына жата қалады. Бала үзеңгіден аяғы суырмай, көзді ашып жұмғанша сақаны іліп алады. Тай тұра қашады, жалмауыз кемпір тұра қуады. Бала қашып келеді. Әрі-бері қуып жете алмайтын болған соң кемпір бір тісін жұлып алып, дәлдеп лақтырып жібергенде тайдың бір аяғын жұлып түсіреді. Тай үш аяғымен қашып жеткізбейді. Кемпір тағы бір тісін жұлып лақтырғанда тайдың тағы бір аяғы жұлынып түседі. Тай болдыра бастайды. Екі аяғымен шауып бара жатып, олар жолда бір бәйтерекке кез болады. Ағаштың жанына келе бергенде бала тайынан секіріп түсіп, бәйтеректің басына шығып кетеді. Жалмауыз кемпір тағы бір түсін жұлып алып, бәйтеректің түбін қаза бастайды. Кешке дейін қазады. Бір кезде
бір қызыл түлкі келеді де кемпірге: «Шеше, шаршаған екенсің, мен қаза тұрайын, сен ұйықтап демалып ал», дейді. Кемпір тісін түлкіге беріп, өзі ұйықтап қалады. Түлкі тісті суға лақтырып жібереді да, қазған шұңқырды қайтадан бітеп, өзі кетіп қалады. Кемпір оянса, тісі де жоқ, түлкі де жоқ. Кемпір тағы бір тісін суырып алып, кетпен қылып бәйтеректі қаза береді. Бір уақытта тағы да бір түлкі келіп: «Шеше, кетпенімді маған бере тұр, сен шаршаған шығарсың, мен қазайын», дейді. Сонда жалмауыз кемпір: «Сен тағы да кетпемді алып қашып кетерсің», деп бермейді. Түлкі болса: «Ол қырдың қызыл түлкісі, ал мен сайдың ақ түлкісімін. Баяғыда бұл баланың әкесі ән аулап жүргенде мені қуып, соға жаздаған болатын. Сондықтан бұл баладан менің алатын кегім бар», дейді. Жалмауыз кемпір түлкінің сөзіне сеніп, тағы да кетпенді түлкіге беріп, өзі ұйқыға кетеді. Түлкі тағы да кетпенін суға лақтырып жібереді де, шұңқырды бітеп, өзі қашып кетеді. Кемпір көзін ашса, тағы да кетпені де, түлкі де жоқ болып шығады. «Алда, ойбай-ай, ол алдаған екен ғой», деп сан соғып қалған кемпір тағы бір тісін суырып алып, бәйтеректің түбін қаза бастайды. Кемпірдің бір-ақ тісі қалған еді. Ол бәйтеректің түбін қаза-қаза құлатуға жақындайды. Бір заманда сол жерден бір топ қарға ұшып өтіп бара жатады. Бала қарғаларға: «Ау, қарғалар, қарғалар, қанатымен жорғалар, жайлаудағы бес төбетіме хабар айта кет, мені жалмауыз кемпірден арашалып алсын», дейді. Қарғалар қарқ-қарқ етіп ұшып кетеді. Бір мезгілде үйректер ұшып өтеді. Бала оларға да айтады. Олар да үндемей ұшып кете береді. Бір мезгілде бір қарлығаш бәйтеректің төбесінен әрлі-берлі ұшып жүреді де, баланың төбесіне келіп қонады. Бала қарлығашқа жолап тұрып тапсырады. Ол қарлығаштармен дос еді. Бұрын қыстауында ұя салған қарлығаш балапандарына тимей, жақсылап өсіріп, ұшырып жібереді екен. Сонымен қарлығаш баланың төбеттеріне хабарын айтып барады. «Осындай пәлен жердегі бәйтеректің басында бала тұр. Бәйтеректің түбін жалмауыз кемпір қазып жатыр. Енді сәл болмаса құлатуға таяу», дейді қарлығаш баланың төбеттеріне. Мұны естіген соң төбеттер шапқаннан шауып отырып бәйтерекке келеді. Сол сәтте бәйтерек те жерге құлайды. Баланың төбеттері жалмауыз кемпірдің парша-паршасын шығарып талап өлтіреді. Бала бес төбеттеріне кезек-кезек мініп, еліне аман-сау жетеді. Жалмауыздан аман-сау құтылып келгеніне қатты қуанған әке-шешесі ел жұртын жиып үлкен той қылады. Сонымен біраз уақыт өткен соң, баяғы жалмауыз кемпірдің қызы құлаған бәйтеректің жанына келеді. Шешесінің парша-парша шығып өліп жатқанын көреді. Кім өлтіргенін білу үшін сол жерде анықтап қараса, иттердің ізіне көз түседі. Мұнан соң қыз иттерінің ізіне түсіп келе жатып, көп жылқыға кез болады. Ауылдың жақын екенін біліп жүре береді. Иттердің ізі оны тұп-тура байдың қотанына алып барады. Қотанға баяғы жалмауыз кемпірдің қызы келгеніне білген бес төбет тұра ұмтылады. Қыз кемпірде емес, өте күшті екен, бес төбетке де бой бермейді. Сол арада бала садақпен атып, қыздың көзін шығарады. Екінші атқанда қызды өлтіреді. Сөйтіп, ол жалмауыздан мәңгі құтылады. Ал балалар, егер сендерге осы ертегі ұнаған болса, біздің Александр Сергеевич Пушкин атындағы балалар кітапханасында күтеміз.